20-ші ғасырдың басындағы көп қуғындаудың бірінде Әлихан Бөкейхан Семей түрмесіне түседі. Әлекеңнің тергеу ісі созылып, ұзағырақ жатып қалады. Сол кезде қу болысының байы Ахайдың қасені арнайы келіп түрме бастығына жолығып, қалаған қажетіңді өтейін, азаматқа жеңілдік бер деп келісіпті. Сөйтіп, бір жаз түрмеге жақын жерге киіз үй тіккізіп, қымыз баптап, тамақ дайындап апарып, Әлекеңнің жағдайын жасапты. Жүдеп жүрген Әлекең марханың еті мама биенің қымызымен әл жиып, денсаулығы біршама түзелген деседі. Алашорда көсемдерімен сыйлас дос болған, ел ішінде мектеп ашып, бала тәрбиелеген, заманда Қарқаралы, Егіндібұлақ өңірінде ата аңызға айналған Ахайдың қасені кім еді? Туған елі әлі күнге ұмытпай еске алып, әр нәрседен оның ізін, қолтаңбасын көріп отыратын дара мінезді тұлға жөнінде не білеміз? Өмір дерегінің мәлім де беймәлім тұстары түгенделіп болды ма? Осы сауалдардың жауабын қаузап, Ахайдың қасені жайлы қадари халімізше сыр шертіп көрмекпіз. Бұл жер Қарағанды облысының Қарқаралы ауданына қарасты Егіндібұлақ ауылы. Ахайдың қасені туып өскен, ел басқарған, үйір-үйір жыл көргізген жер. Арқаға аңыз болған ел қамқоры, Алаш орданың сүйеніші, Хасеннің әр басқан ізіне бұл өңірдің тауы мен тасы куә. Ал мынау ескерткіш тасты 2018 жылы ұрпақтары мен жергілікті тұрғындар бірігіп орнатыпты. Ахайдың қасені 1857, кей деректерде 1859 жыл деп те айтылады. Қазіргі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданына қарасты Егіндібұлақта дүниеге келіпті. Арғатасы Баймұрын би ру ақсақалы болған деседі. Ал Хасеннің өз әкесі Ақай еңбекқор, іскерлігімен азды көпті мал жинаған ауқатты адам болыпты. Бірнеше жыл болыс басқарушы болып, қартайғанда қажыға барып, Мекке Медине жақта дүние салыпты. Ахайдан Мағат, Қасым, Қасен атты үш ұл қалады. Қасым өмірден ерте қайтқан соң елісін Мағат пен Қасен қолға алғанға ұқсайды. Ахайдың қасені үлкен бай болды. Оның аты көбінесе мынау Қарқаралы өңірі мен оның ішінде болып жатқан Ботып жәрменкесі дейді, кейін Қоянды жәрменкесі, сонымен аты мықты шыққан. Бұл елдің басшысы, елдің ағасы, елдің меценанты, елдегі жаңағы барлық мектеп ашу болсын, немесе ақын жазушыларда көмектесу болсын, қоғамдық пікір тудыру үшін соның барлығының басында тұрған үлкен азамат болады. Ахайдың қасені 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басындағы қазақ қоғамдағы көрнекті тұлғалардың бірі. Олай деп айтатын себебіміз, жалпы 20-шы ғасырдың басындағы саяси оқиғаларға өзгерістерге бір кісіде ат салысқан үлкен тұлға. Мынау Қасен атамыз балаларымен. Сәуле Мұхамеджанқызы Мағатова Қасеннің ағасы Мағаттың туған немересі. Ахайдың қасені туралы әңгімелерді бала күнінен әкесінен естіп құлағына сіңіріп өскен Сәуле Мағатова 1994 жылы ойламаған жерден аталары Хасен мен Мағат туралы
өлке танушы Юрий Поповтың «Индустриальная Қарағанда» газетіне жазған мақаласын кездестіреді. Қаланы оқыған кезде бір түрлі толқып кеттім. Ол кезде қазіргідей сотовый телефон жоқ. Әйтеуір іздеп телефонын ғана алдым, үйіндегі жұмыс, үйіндегі телефонын. Сосын звандап, мен солай-солай Мағат Ақайдың ұлы Мағаттың немересі болам деп сөйтіп айтқан кезде ол кісі қуанып кетті. Юрий Попов Ақайдың қасені өз қолымен Калинин мен Елтай Ерназаровқа жазған арыз шағым мен кейіпкерімізге қатысты және басқа да деректер негізінде тағы бірнеше мақала жариялайды. Автордың айтуынша, Хасен өзі әр мерзімі 3 жылдан 3 рет болыс болып сайланған. Алайда 9 жылдық билік жолының көбі істі болып, қуғын көріп, соттасумен өткен көрінеді. Қазақта мындай сөз бар ғой, жеті атасынан байлық үлмеген қара көк деген. Бұл сондай тұлға. Ұзақ жыл болыс басқарушысы болған, ол қызметті бірнеше рет атқарған. Орнынан түсіп, кейін қайтадан сайланған деген сияқты. Зерттеушілердің жазғандарына назар аударсақ, Ақбаев Ыбырай мен Ақаев Хасенді салыстырады. Бұлар байлығы жөнінен бәсеке болды дейді. Ақбаев Ыбырайда қой көп болса, Ақайдың Хасені жылқылы бай болды дейді. Тарихи деректерге қарағанда егінді бұлақ тым арыда. Бұл маңға орыстар келмей тұрып қойылған атау көрінеді. Жері құнарлы, суы мол, құлақ шығарып, егін салуға ыңғайлы құт мекен, жергілікті халықтың тек мал шаруашылығымен ғана емес, диханшылықпен де айналысқанына дәлел. Сайды қуалай аққан мынау бұлақ суы сонау төмендегі көлге барып құяды. Осы бұлақ егінді бұлақ деп аталады. Ал анау ту сыртымыздағы таудың әр қуысына Хасен бай мың жылқыдан қамаған екен деп аңыз етеді ауыл тұрғындары. Егіндібұлақ өңірінде егін шаруашылығы 1888 жылдардан бастап ұйымдастырылады. Хасен елдің тек малға ғана қарап отыруы ендігі заманда тіршілікке қиын екенін аңғарып, бірер отбасын ұйымдастырып, Мырзакөлдің айналасын шабындыққа айналдырады. Сол өлкеге ол жоңышқа тұқымын әкеліп сеуіп, күзде мол өнім алып, қыстық азық жинап алғызады. Қазір бұл жерді Көлбасы деп атайды. Көлбасы деген Мырзакөл деп аталады екінші аты. Оны қойғаны деп ол әкем айту бойынша табиғи көл емес, жасанды көл екен. Кезінде Баймұрын атамыз екі бұлақтың ағып бара жатқан жолына қорған қойып, су қоймасы тәрізін жасаған екен. Кейін бірнеше жыл өткеннен кейін ол таптамаша көл болып көлге айланған. Қазақтың арасына бақша салу керек. Жаңағы байлықта малдың етін жеп сүтін іше бергеннен гөрі де күн көрістің заңы бар. Сосын кейін үй салу керек, бақша салу керек, сосын жерді суландыру керек. Кейбір жыл жұт болады деп қарап отырмай, күні бұрын шөп дайындау керек дегеннің бәрін осы кісі айта білген екен. ...1848 жылы Варнава Ботов деген көпес Талды өзенінің қарасорға құяр тұсына келіп керуенін аялдатады. Қызылжарға малайдап бара жатқан елдің біразы осы жерден Ботовтан керегін алып кері қайта бастайды. Пайданың көзін аңдаған Ботов содан бастап жыл сайын осы жерге келіп керуенін шөгереді екен. Бұл жер кейін атақты қоянды жәрменкесін айналады.
Жәрменкеге 1869 жылы ресми статус беріліп, әр жылы 15 маусым мен 15 шілде аралығында өтетін етіп бекітіледі. Ал 1884 жылы мұнда банк бөлімшесі ашылып, 1889 жылы телеграф тартылады. 1900 жылы 30 дүкен, 276 балаған салынып, 707 киіз үй тігіледі. Ал сауда нүктелері 55 шаршы шақырым жерді алып жатты. Қояндығы Қазақ даласының түкпір-түкпірінен ғана емес, Омбы Орынбордан тартып, Нижний Новгородқа дейінгі орыс, татар көпестері, үрімжі, шәуешек, құлжадан, Бұхар мен Ташкенттен сауда керуендері жыл сайын ағылып келіп жатты. Ахайдың қасені кеп үйін тіккенде қоян жәрменке ашылады. Ана кісі үйін жыққан кезде қоян жәрменке жабылады. Міне беделін көрдіңіз бе? Ахайдың қасенінің капиталының бір бөлігін қоян жәрменкесі құраған. Қоян жәрменкесін жүргізіп тұрған, соны үйлестіріп тұрған негізгі тұлғалардың бірі де бірегейі болды. Яғни қоян жәрменкесі оның капиталының бір бөлігі еді. Хасеннің қоянды жәрменкесіндегі ролін нақты жеткізген адам Әлімхан Ермеков болады. Ол бір естелігінде қу болысында Хасеннің беделі керемет еді. Онсыз қоянды жәрменкесі ашылмайтын. Өйткені бұл оның туған жерінде еді. Кілең жүйрік жылқы ұстайтын жәрменкеде олар бәйге беріп көрген емес. Ахайып сауданы демеп отырған. Мен оны қоғам қайраткері есебінде де білемін. Біздер Әлихан Бөкейханов екеуміз оның ауылында болдық деп жазады. Қоянды жәрменкесі сол заман үшін басында тек дала қазағының тұрмыстық керек жарағын қамтамасыз ететін. Ал қала көпестері үшін маңғырған мал айдап қайтатын сауда орталығы ғана еді. Келе-келе ел жақсылары кеңес құрып, ала жаздай ойын сауық құрып, балуан күрестіріп, бәйге өткізетін мәдени орталық қайналады. Сонан кейін-ақ бұл арада жаңағы үлкен қарым-қатынасты жаз бойы жәрменке отырып бір салтанат болады дағы. Соның арқасында қазақтың алғашқы театрының, алғашқы әншілерінің басы қосылған жерінде қоянды жәрменкесі істеуге болады. Қазақтың халық арасынан шыққан алғашқы ұлттық спорт өнерінің Қажымұқан бастаған, мысалы балуан шолақ бастаған жұлдыздары да осы жерде шоғырлады деуге болады. Онан кейін қазақтың жаңа малды айырбасқа салу арқылы неше түрлі өндірістік тіпті жаңағы ең алғашқы жер жыртатын мәшине, шөп шабатын мәшине, сепаратор дегеннің бәрін, іс мәшине деген қазақ халқы сол кезде өзінің өміріне енгізеді. Қоянды жәрменкесінде 1905 жылы 14 мың адам қол қойған қарқаралы петициясы жазылады. Петицияны ұйымдастыру жұмысының басы қасында Әлихан Бөкейханов, Мір Жақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынұлы, Жақып Ақбаевтармен қатар Ақайдың қасені де жүрді. Алаш танушы ғалымдар қарқаралы петициясын алаш қозғалысының басталған күні деп қарастырады. Демек, алаш қозғалысы 117 жыл бұрын, мінекей тура осы жерден басталған ет деп айта аламыз. Тұтас қазақ даласына үн қатқан петицияға бастамашы болған 42 адамның қатарында қу болысынан атақты күйші Тәттімбеттің ұлы Мұсатай және Ахайып Қасеннің інісі Мағат Ахайып та бар екен. Петициядан кейін Әлихан Бөкейхановтың өтінуімен Ахайдың қасені дала қайраткерлерінің басын қосқан ірі жиынды өз жайлауында ұйымдастырыпты. Жалпы мына Әлихандардың, Ақайдың қасені, жалпы дала аристократтарының байланысы бұл 1905 жылғы қарқаралы петициясынан бастау алады. Қарқаралы петициясын жалпы былай айтса болады, дала
қазақтармен, дала байлармен зиялылардың бірлесе дізе қосып қимылдаған үлкен бір кезеңі деп. Петициядан кейін оны ұйымдастырған ұлт қайраткерлерін қуғындау басталады. 1906 жылы Міржақып Дулатов қамауға алынады. Жаханды сол жылы Қаражан Үкібаев 2500 рубль төлеп кепілдікке шығарса, екінші рет Ахайдың қасені 5000 рубль төлеп босатып алған екен. Ал Жақып Ақбаев 1906 жылы патшаға тіл тигізді деген жаламен Семей түрмесіне түскенде, Ахмет Байтұрсынұлы Хасен Ахаев бастаған байлардан ақша жинап шығарып алған. Әлиханның інісі Смахан Төренің естелігінде Әлекеңнің өмірі деген сол осы Қарқаралы өңіріндегі Әлекеңнің жақын достарының қатарында осы Ақайдың Хасенін ерекше атап өтеді. Өйткені Ақайдың Хасені жалпы мына азамат серіктігі кезіндегі құрылған қазақ газетін ашу бойынша жылу жинау кезінде де барлығында қаржы аударып көмектесіп отырған. Өйткені барлығының мақсаты қазақты сақтау, қазақты сақтау үшін оның өзінің бір партиясы, өзінің үкіметі, өзінің мемлекеті болу керек. Оны бұлар Алашорда үкіметі деп түсінді. Бұлар осы мақсатта жанын да, малын да аяған жоқ. Хасеннің алаш қозғалысына жәрдемші, Алашорда көсемдерімен дос болған айғақтайтын мәліметтер аз емес. 1913 жылдың жазында әйгілі этнограф ғалым Григорий Потанин қазақ халқының аңыз әңгімелері мен ертегілерін жинау мақсатымен Семейден Қарқаралы уезіне сапарлайды. Ол сол сапары туралы жазбасында былай дейді. Бұл уезді таңдаудағы себебім, мұнда менің досым Әлихан Бөкейхановтың туыстары тұрады. Ал Әлихан Самарада тұрғандықтан Қарқаралыға келе алмады, бірақ қат жазып жіберді. Соның арқасында оның елдегі достары Хасен Ахаев, Жақып Ақбаев, Хасен Бижанов және басқаларымен таныстым. Жалпы мына қазақ комитеттері дегеніміз бұл Алашорданың жергілікті басқару бөлімдері. Бұл Алашорда үкіметінен бұрын құрылды, бірақ Алашорда үкіметі жарияланғаннан кейін осы қазақ комитеттеріне және земстволық басқару орындарына арқа сүйеді. Осылар қазақ даласындағы Алашорданың істерін үйлестіріп отырды. Міне Хасен Ақайы осы кезеңдегі үлкен бір саяси істердің басқасында болды. Үлкені өте зиялы қазақ, оқыған қазақ, жалпы бүкіл заманның ағысын саяси ахуалды өте жақсы аңғаратын қазақ, сондықтан осы Алашордаға бірден бір қолдау көрсеткен ауқатты адамдардың бірі болды. Жазушы Жайық Бектұров ел ішінен жазып алған бір естелігінде Әлихан Бөкейхановтың қу болысына Ахайдың Қасеннің үйіне жиі барып тұратынын, бірде Ленинның серіктестерінің бірі Сурюпаның жіңішке ауруға шалдыққан бір баласын Хасенге жіберіп, сонда қамызбен емдеттіргенін айтады. Бұл ел аузында көп айтылып жүрген Ленинның бір баласын Әлекең емдетіп жазған екен деген аңызды қостай түседі. Ендігі болашақ тек білімде ғана екенін аңғарған Хасен Сарадырда арнайы ағаштан үй салып, жаңаша білім беретін мектеп ашады. Мектепте осы өңірдің білімге ынтық жастары алыс жақыннан ағылып келіп оқи бастайды. Солардың арасында болашақ қоғам қайраткері, Совет үкіметінің алғашқы жылдарындағы ірі саяси тұлға Нығмет Нұрмақып та бар еді. Мынау жатқан үйінді тастар сол мектеп үйінен қалған белгі. Ахайдың Қасені мектеп салған бұл өңірді жергілікті жұрт интернат деп атайды.
Оның себебі осы мектеп салынғаннан бастап өткен ғасырдың 50-ші жылдарына дейін мектеп интернат ретінде жұмыс істеп тұрған екен. Кейін мектеп жабылып, ғимараттар бос қалған. Ал жекешелендіру тұсында әркім өз керегін талап әкетіп, осы жұрты ғана қалған көрінеді. 88 жылы 20-30-ға толмай жатып, қазақ ауылында мектеп ашады. Қазақ ауылында патшалық Ресейге барып тұрып, патшалық Ресей оқу мектебі сот алып тұрып, Қызылшілік деген ауылда жаңа қоянды да бастауыш мектеп ашады ғой. Ресейден кәдімгі орыс тілінде сабақ беретін мұғалім жолда барады. Қазақ тілінде сабақ беретін мұғалім табылады. Сөйтіп сонда оқитын оқыған алғашқы 10 шақты баланың бірі Нығмет Нұрмақов. Нығмет Нұрмақовтың әкесі Нұрмақ Хасеннің бүркітшісі болған екен. 1911 жылы омбыда ауыл шаруашылық көрмесі ашылғанда Ахайдың Қасені буынып түйініп қыр өңірінің байлығын көрсетуге аттанады. Қасына құс баптайтын жабдықтармен әдейілеп Нығметтің әкесі Нұрмақты тілмәш ретінде Нығметті де ерте жүреді. Бұл жайында сол кездегі ұлттық баспасөздің басында тұрған Айқап газеті былай деп жазған екен. Қарқаралының байы Ахайдың Қасені сән жасауымен бірнеше күйіз үй тіккен. Біріне кірсеңіз, дала қолөнерінің небір шеберлерінің қолымен жасалған туындылар. Енді бірінде құсбегілік өнерінің қыр сырын тамашалайсыз. Нығмет Хасен ашқан мектепті бітірген соң, Қарқаралыдағы училищеде білім жетілдіреді. Оны 1910 жылы бітірген соң да Хасеннің қасында болып тілмәштік қызмет атқарыпты. Ал кейін Нығметті омбы семинариясына оқуға жібергенде жанына елден 5-6 баланы қосып ертіп бәрін бірге оқытады. Содан оқысының оқытқан енді бәріңіз білесіздер Нығмет Нұрмақовты оқытты. Одан кейін Шоланов Оспан деген кісінің баласын Омскіде оқытыпты. Соғысы оқып, Москвада жұмыс деп жүргенде, соғыстан қайтпай, сол соғыста қайтыс болған. Содан біздің әкей мынау, қазір 43-тің атын берген, Қажкен Смағұлов деген кісілерді оқытқан. Алтыкөлдің баурайында кедейлер мен жарлы-жақы байлар бірігіп, кооператив саламыз дейді. Соған игі жақсы алтыластың басын ұйымдастырып, ақша жинап берсек деген ниетте болып жатқан жайымыз бар еді. Соған азынаулақ көмегіңіз керек болып тұр. Ертеден ақ кедей кепшіктен көмегін аямайтын Хасен, Совет үкіметі орнаған соң да бұл әдетінен жаңылған жоқ. Қарқаралы өңірінде 1920 жылы Балықтыкөлді айнала қоныстанып, кедейлердің 19 шаруашылығы өз еріктерімен бірігіп, ауыл шаруашылық бірлестіктер құрады. Сонда шаруаға қажет құрал сайманды Хасеннің көмегімен қамтамасыз етіпті. 1918-1920 жылдары әр түрлі мемлекеттік құрылымдарға 400-ден астам жылқы, 500 қой, 30 түйе таратыпты. 1923 жылы Хасен кооператив құрып, оған 3000 сом ақша аударады. 420 малшының майын төлейді. Оның советтік қоғамдық құрылысқа жасаған осындай көмегі ел алдындағы мәртебесін оны әнермен көтере түсті. Нығмет Нұрмақовтың ақылын тыңдап, бүкіл мал мүлкін, сосын өзің қолында ұстаған ұсталарын, шеберлерін бәрін кеңестік құрылысқа кеңселер салу арнаған. Жаңағы сізге беріп отырған естелікте де бар, екі қабатты басқышты үйлер салған. Өйткені оның әдіс тәсілін білуші еді. Бірінші қабат тастан, екінші қабат Қарқаралының қарағайлысынан қиып салынған, бір өнесінен қиып салынған ғимараттар Қарқаралы басында салынды. Онан кейін Мұйлы Бұлақ деген жерде салынды, Ақтоғай мешекті жерде және Бесоба деген жерде салынды. Ахайдың Қасеніне 1929 жылы 15 наурызда ОГПУ-дың алқа мәжілісі Хасен Ахайып Қарқаралы уезінен қуылсын. Ол Мәскеуде, Ленинградта, Киевте, Харковте, Одессада, Ростовта және Орта-Азия губернияларында тұру құқығынан 3 жыл мерзімге айырылсын деген шешім шығарады.
Bir elden ırı bayı, soyu bülük azamatı akırı elinin jırağı jürüp, 1931 yılı Kızılжарда dünyadan öttü. Kızılжардағы Қасеннің сүйегі қойылған жер кейін саябаққа айналды. Қабіріне қойылған белгі де, топырағы да жер мен жексен боп, бұл күнде ізі де қалмаған. Ал өзі туып өскен Қарқаралы Егіндібұлақ өңірінде Ақайдың Қасен туралы айтып бітпес аңыздар ғана қалған. Бірі Хасенге 18 мың жылқы бітіпті десе, екіншісі Ресейдің барлық ірі қалаларында Хасеннің үйі болған екен. Оның әр қайсысында қараушысы болған деп аңыз етеді. Ақайдың Қасеннен қалған белгілер, аңыздар, тұрған қыстаулары, жаз жайлаулары, енді ескілік көп өтіп кетті. Осылардың ана этаж дейлері, қыстауында саған үйлерінің бәрінде қазір орын қалған жоқ. Қандай белгі деп айтуға болады. Қазір біздегі белгісі мұрасы, ақсақалымыз айтып, ел айтып жүретін аңыздары ғана. Мал көп бітіп дейді. Нақты мал ешкім білмейді дейді. Бір айтқанда 18 мың жылқысы болды дейді. Нақты өсің өл белгісі енді. Сол жылқыны онда қора жоқ білесіздер ғой. Анау Балқан тауының баурайында қуыстар бар. Кең қуыс дейді, тар қуыс дейді. Қарасай деген сайлар бар. Сол сайға қамайды. Көрдің бе, сайда. Сайлық тосы баған жылқы түгеді. Әңгімесін айт десеңіздер, біздің әкей соғысының управляющий сияқты болып қызмет атқарған адам. Соғысы Ақайдың Қасеннің кеңдігіне, адалдығына таң қалатын. Содан мынау Бұқар деген жерге үлкен екі құмыр алтын тығыпты біздің әке екеуі. Сонда 10 жыл болғанда кемесем қарызсыз саған депті. Сонда әлгісінің кеңдігі қаншама байлықты саған бердім дегені. Содан біздің әке барған жоқ. Егер біреу көп сұрақ баса не дейім, ұстақ қойдым деп айтам ба. Содан мынау атым қаруынан жаңа қылтамақ боп қайтыс болғанда Ақайдың Қасеніне бұйырмаған зат маған бұйыра ма деп соған барған жоқ. ...1922 жылы Ақайдың Қасені Санкт-Петербург сапарынан қайтар жолда Қазан қаласына аялдайды. Сонда жергілікті халықтың аш жалаңаш, азып тозып, қиналып жатқан кейпін көреді. Татардың кәмелет жасқа толмаған қыздарына дейін орыстарға күңдікке жалданып, жан бағып жүргені жанына батады. Сөйтіп, ол 13-14 татар қызын асырап алып, олар бой жеткен кезде жасауын беріп, қазақ ішіне ұзатады. Кейін сол әйелдердің кейбірі қартайып, дүниеден өтер шағында менің құлыптасыма Ақай баласы Қасеннің қызы деп жазасыңдар деп өсиет еткен деседі ел. 2020 жылы Ресейдегі Алтай мемлекеттік университеті шығарған Алтай өлкесінің мәдени мұрасын зерттеу және сақтау атты кітаптың 240-251 беттерінде Ақайдың Қасеннің қыстауы Қызыл шіліктегі өзіне арнап салған үйіне жүргізілген қазба жұмыстарымен таныстырып, ағасы Қасымның басына қойылған белгі тастың суретін беріп, Хасен Ақайып туралы да қысқаша мәліметтер береді. Бұл материалдың ерекшелігі мұнда Хасеннің үйінің толық сызбасы жасалған. Мен мектепте оқып жүрген кезде, енді бүкіл оқулықтарда, кеңес үкіметінің кезінде жазылған кітаптарда байлар ақмақ, сондай сараң, қарындары қампиған, өзінің байлығын ғана ойлап, өзінің ғана жалғыз басын ойлап, ойлайтын кісілердей болып бейнеленген.
сол туралы әкеммен сөйлескен кезде айтатын да. Балам, осы бір адамға бір адам өмірде ұқсамайды. Сана сезім деген, басқаға жанашырлық деген қасиеттер бірде болады, бірде болмайды деп. Ал сенің қасен атаң ерекше адам болған дейтін. Көркіне парасаты, бойына ойы сай болатын кісі болатын деп еске алатын. Совет үкіметінің орнауымен арадағы азамат соғысының кесірінен тұралаған экономикалық қатынастар Қоянды жәрменкесінің жұмысына да кері әсерін тигізген еді. Алайда Ахайдың қасені 1920-1923 жылдары Қояндының Кереку Қарқаралымен арадағы байланыс бөлімшелерін жеке қаржысымен ұстап тұрады. Оның осынша жасаған еңбегі Хасенді бәрібір тәркілеуден аман алып қалалған жоқ. 1925-26 жылдары малының санын жасырды деп айыпталып, неше рет тергеліп, қудалана жүріп, ақыры 1927-1928 жылдарға келгенде советтік сайқал саясаттың бұғалығы мойнына шықпастай болып білінді. Замана желі қай бағыттан соқса да, белі бүгілмей берік тұрған бәйтерек сынды дара туған Ахайдың қасені бүгінгі таңда да үлгі тұтар асқақ тұлға. Алдыңғы қатарлы дамыған елдерде ұлттың негізі болған, буржуазиядан совет үкіметі өлердей қорқып, мың жерден күстен аласа да, ел жадынан ештеңені де өшіре алмапты. Ахайдың қасені туралы айтылар сөздің үлесі әлі де көп.